Ассалауму алейкум, ардақты ағайын. Тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдас және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы дін істері және азаматтық қоғам министрін қабылдады. Нұрлан Ермекбаев президентке азаматтық қоғамдағы қазіргі жағдай мен дін саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру үшін қабылданып жатқан шаралар жөнінде баянды. Нұрсұлтан Назарбаев ведомствоның жаһандағы және өңірдегі сын-қатерлер аясында атқарып отырған жұмыстарының өзектілігін ерекше атап өтті. Сондай-ақ министр діни қызмет саласындағы мемлекеттік саясатты жүргізу, мемлекеттік жастар саясатын іске асыру, еріктілермен және үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимыл жасау жөнінде жұмыстардың нәтижелерін айтты. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев министрлікке нақты тапсырма жүктеді. Жаңа министерствоны құрғалы біраз уақыт болды. Министерствоның жұмысы өте маңызды. Мемлекет үшін істеп жатқан шаруамыз үшін, саяси ахуал үшін және ішкі жағдайда тұрақтау үшін, халыққа түсіндіру үшін мәселеге жастарға біздің жүргізіп жатқан саясат барлық діндерге бірегей қарау соның жайында қандай жұмыстар жасалып жатқанын баяндауға шақырдым. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, министрлік бір жыл жұмыс істейді. Сіздің жарлығыңызбен үш басты бағыт бекітілді. Ол дін саласы, азаматтық қоғаммен өзара әрекеттесу және жастар саясатын қалыптастыруға және іске асыруға қатысу. Осы жұмыс барысында бізде тағы да қосымша міндеттемелер жүктелді. Атап айтқанда еріктілермен жұмыс жүргізу, қоғамдық кеңестермен жұмысын үйлестіру, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында екі кіші жобасын іске асыру және қайырымдылық қызметін үйлестіру. Отандық ғалымдар көмірден газ алмақ. Бұл туралы бүгін үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында көмір химиясы және технологиясы институтының директоры Болат Ермағанбетов мәлімдеді. Оның айтуынша ғалымдар еліміздегі көмір қорының байлығын тиімді пайдалануға қажет. Қазақстан бойынша 126 кен орны жұмыс істеп тұр. Жылына 100 миллион тонна көмір өндіріліп, 30 миллионы экспортқа жіберіледі. Жылдан жылға өндіріс көлемі азайып келеді. Көмір сапасының төмендігі қоршаған ортаға зиян келтіруде. Енді бұл кеніштерге жаңа технология енгізу қажет деді институт басшысы. Болат Ермағанбетовтің айтуынша көмірдің құрамындағы сутегіні 14%-ға жеткізсе, қара отын сұйылады. Кейін одан газ алуға болады. Процесс газификации заключается в том, что... Жобамен айналысқаныма біраз жыл болды. Бұл технологияның ерекшелігі біз көмірді жағу арқылы одан газ аламыз. Осы процесс газификатор қондырғысында жүргізіледі. Яғни көмірді газификаторда жағамыз, әрі ондағы оттегінің мөлшерін бақылап, біз жанғыш газды аламыз. Ол көмірдің тотығынан және сутегінен тұрады. Бір мәселе жанғыш газдардың қуаттылығы. Әрине, табиғи газға қарағанда көмірден алынған газдың жану қуаты аздау. Бірақ жанғыш газдан жылу алуға, оны күнделікті тұрмыс қажеттілікке пайдалануға болады. Бұл жоба экологиялық жағынан тиімді. 5 жылдың ішінде оңтүстік Қазақстан облысынан еліміздің теріскейіне 22 мың отбасы қоныс аудармақ. Ішкі миграцияға байланысты облыс әкімдігі еліміздің солтүстігіндегі 5 бірдей өңірмен өзара меморандумға бекітті. Олар Шығыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар, Ақмола және солтүстік Қазақстан облысы. Осы құжатқа сай бірқатар жұмыс берушілермен келісім жасалды. Мемлекет тарапынан қоныс аударушыларға бір реттік жәрдемақы және өзге де қаржылай қолдау көрсетіледі. Ауыл шаруашылығы саласында еңбектенемін дегендерге сұранысына қарай жер телімі беріледі. Кәсіпкерлікпен айналысатындарға да қолайлы жағдай жасалады. Ең бастысы тұрғын үй сатып алу мәселесі жеңілдейді. Енді баспана құнының жартысын банкте жинау шарт емес. Еліміздің солтүстігіне қоныс аударуға ниетті азаматтарға ондағы жағдаймен алдын ала танысып қайтуына мүмкіндік жасалып отыр. Бүгінгі таңға дейін түстіктен теріскейге 153 отбасы қоныс аударған. Кәсіпкерлік дамыту үшін 5 миллионға дейін гранттар беру қарастырып отыр. Жерді бақша егу, егер де бақша егемін десеңіз 5 гектарға шейін жер беру, ауыл шаруашылық жерлерді конкурссыз алып қайтарымсыз, то есть с правом продления осындай жерлер беріледі. Маңғыстау облысының Ақтау Шетпе бағытында болған жол апатынан 10 адам жарақат алып, біраз мат көз жұмды. Куәгерлердің сөзінше Ларгус маркалы көлігіндегі жүргізушінің көзі ілініп кетіп, қарсы бағытқа келе жатқан машинаға соғысқан. Көліктердің сау тамтығы алмаған. Науқастар бірден Шетпе ауылдық амбулаториясына жеткізілді. Алғашқы медициналық көмек көрсетілген бойда олар облыстық ауруханаға ауыстырылды. Қазір науқастардың жағдайы бірқалыпты. 3 азаматқа ота жасалмақ. Және көршінің қыздары қасымызда қарсы бетте бейнеуден келатырық дейді. Ішінде 6 адамы бар ау деймін. Бір машина бұрылыстан
бұрылмайды екен, соқты бізге. Төңкерілген жоқ, тек соғып қапталға итеріп кетті. Бір құжаты жоқ адамға неге да машин береді екен деген іште өкпе ренішіміз бар. Атырауда бір тоннадан астам бекіре тұқымдас балықты заңсыз аулаған браконьерлер ұсталды. Олар Исатай ауданы Жанбай кентінің маңында қолға түскен. Қуаттылығы 200 аттың күшіне тең моторлы қайықпен жүрген браконьерлерден балық түгелдей тәркілен. Орман шаруашылығы және жануарлар әлемі аумақтық инспекциясының басшысы Данияр Баймағанбетовтің айтуынша, заң бұзған 4 адам да Жанбай кентінің тұрғындары. Внутри находились 4 жителя поселка Жанбай. Қайықта 4 адам болды. Барлығы да жағалауға жақын орналасқан Жанбай ауылының тұрғындары. Қайық ішінен аулауға мүлдем тыйым салынған бекіре балықтарын тәркіледік. Браконьерлерден барлығы 304 дана бекіре балығы шықты. Павлодар облысында ветеринарлық қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Ветеринарлық мекемелер салу, оларды материалдық техникалық жарақтандыру мақсатында бөлінген қаржы толық игеріліп, нәтижесінде Шалғай ауылдарда ондаған ветеринарлық пункттер ашылды. Мәселен, Ақтоғай ауданында негізінен мал шаруашылығын дамытуға басымдылық берілген. Соған қарамастан, 80-ші жылдардан бері ветеринарлық пункттер жаңартылмаған. Биыл бюджеттен бұл мақсатқа 17 миллион теңге қаржы бөлінді. Сөйтіп, аудан бойынша мал ауруларының алдын алуға толық жағдай жасалған алғашқы нысан салынды. Бұнда малға екпе салып, қан алынады, сараптамасы жасалады. Келер жылы осындай тағы 5 нысан салу жоспарланып отыр. Бұл ветеринарлық пунктте мал ауруының алдын алуға барлық жағдай қарастырылған. Төрт түлікке екпе салатын жер, белгі соғуға икемді арнайы қоршауы бар. Заманауи ветеринарлық құрал жабдықтар жеткілікті, яғни малды өсіруге ынта болса болғаны, қауіпсіздік шаралары бойынша алаңдаудың реті жоқ. Шаханнан бірер ақпар, ақш президенті Дональд Трамп солтүстік Кореяны өркениетті әлемге төнген қауіп деп жариялады. Және де ол Пхеньянның Америкаға немесе оның одақтастарына қатер төндіргеніне қарап тұра алмайтынын ескертті. Мұндай мәлімдемен ол бүгін Токиода Жапония премьер-министрі Синдзо Абемен кездесуде жасады. Сонымен қатар Трамп солтүстік Кореяны ядролық қарудан бас тарттыру үшін әскердің күшіне де жүгінуі мүмкін екенін мәлімдеді. Оның бұл сөзіне Абе қолдау білдірді. Кездесу барысында екі лидер солтүстік Кореяда ондаған адамға жаңа санкция жариялады. Айта кету керек, Ким Чен Ын режимі сынаған зымырандар Жапонияның үстінен бірнеше рет өтті. Вьетнамда Дамри тайфунынан 49 адам қаза тауып, 27 тұрғын із-түзсіз жоғалып кетті. Дауыл елдің орталық бөлігіне соққы берген. Табиғи апаттан 2000-дай баспана қирап, 80 мыңнан астам ғимаратқа зақым келді. Қалаларда тасқын мен жолдардың бұзылуынан көлік қатынасы қиындады. Сонымен қатар, көптеген елді мекенде электр жарығынсыз қалып, сыртпен байланыс үзілген. 40 мыңдай гектардай ауыл шаруашылық алқабын су шайған. Тайфун кезінде Вьетнамда Азия-Тынық мұхит экономикалық ынтымақтастығының саммиті өтіп жатыр. Оның өту кестесі өзгермеген. Қазақстанның медиа кеңістігі қазіргі заманға шындық. Алматыда осындай атаумен сала мамандарының алқалы жиыны өтті. Олар пікір бұрмалаушылық, саналы түрде жалған жазу және фейктердің кеңінен таралуы мәселесін қозғады. Бас редакторлар қазір қоғамда белең алған шындыққа жанаспайтын ақпарат таратуға жол бермеудің тетіктерін табуды ұсынды. Себебі бұл күнделікті ақпарат тарататын сайттар мен әлеуметтік желілерде шынайы жаңалық жеткізетін кәсіби журналистердің жұмысына кедергі келтіріп отыр. Сондықтан фейктерге тосқауыл қоятын ережелер енгізілуі тиіс. Фейковые информационные технологии масштабно. Фейктердің көптеп таралуынан дәстүрлі медиа нарыққа нұқсан келіп жатыр. Бұл бақ өкілдері мен кәсіби журналистерді алаңдатады. Кейбір елдерде басылымдар мен баспаларда фейктік ақпараттарды тарататын агенттіктер жұмыс істейді. Елімізде жалған ақпарат тарататын фейктерге тосқауыл қою керек. Қарағанды облысының Жаңарқа ауданында орта және шағын бизнес қанат жая бастады. Қарапайым тұрғындардың кәсіпкерлікке бет бұруына мемлекеттік қолдау негіз болды. Өз ісін ашсам дегендер үшін биыл тұңғыш рет аудан әкімінің гранты берілді. Қайтарымсыз қаржыға қол жеткізген азаматтар шаруасын тіктеп қана қоймай, өзгелерді де жұмыспен қамтып отыр. Өңір ақпаратын Руслан Нұрланұлы жеткізеді. Аудан әкімінің грантына ие болғандардың бірі Дина Төлеукенова. Ол 500 мың теңге қаражатты өз ашқан цехқа тігін машинасын өтік және басқа да керек жарақтарды алуға жұмсапты. Қазір қарамағында бір адам жұмыс істейді. Тігін цехінде түрлі тапсырыстар орындалады. Колледжде оқыдым, өзімнің профессиям тігінші, дизайн модельер. Содан кейін мен жұмыс істедім Жезқазғанда. Отдел шторда осындай салонда жұмыс істедім. Сосын өзім Жаңарқаға келіп, өзім
ұл жақты ашқым келді. Бұл жақты өйткені ондай жоқтың адамдарға қиын болатын. Мен осыны армандайтымын, осы көмекпен мен өз арманыма жеттім. Ал мына шағын баспахана иесі Жазира Құсайынова, ол да маусым айында аудан әкімінің гранты үшін болған байқауға өз жобасын ұсынған. Сөйтіп 500 мың теңге қаражатты иеленді. Қазір осында құжат үшін суретке түсіріп, түрлі баспа қызметін көрсетеді. Әртүрлі қағаздарда басып шығарамыз. Фото қағазда, пленкада және А4 форматынан А0 форматына дейін. Сонымен қатар бизнес жоспардағыдай бір адам жұмысқа алынды. Ол кісі жұмыс істеп жатыр. Енді келешекте бізде енді жоспарларымыз өте көп. Биыл аудан әкімінің грантын иеленген 6 кәсіпкер осылайша өз ісін бастап кетті. Қаражат тұрғындар үшін ең қажетті деген жобаларға ғана берілді. Ал облыс әкімінің грантында 8 жоба ұсынылған болатын, соның бірі мақұлданды. Бір жоба мақұлданып, кондитерлік цех ашу жобасы 2 миллион 300 мың теңгенің жеңімпаз атанды. Бүгін таңда бұл жоба осы қараша айында ашылу жоспарланды. Жалпы Жаңаарқа ауданы бойынша қазір 2000-ға тарта кәсіпкер бар. Биыл 565 миллион теңге бөлініп, 124 жоба несиеленген. Кәсіпкерлікпен айналысам деген тұрғындарға аудан әкімінің гранты келесі жылда берілмек. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Лаула 2017 осындай атаумен биылдан бастап жыл сайын Астанада балалар шығармашылығының халықаралық байқауы ұйымдастырылады. Алғашқы сайыс өткен сенбі-жексенбі күндері елордадағы оқушылар сарайында өтті. Оған еліміздің әр өңірінен және Ресейдің шекаралас қалаларынан жас өнерпаздар келді. Халықаралық байқауға 7 жасқа дейінгі және 8 бен 11 жас аралығындағы және одан да үлкен балалар қатысты. Қатысушылар аспаппен өнер көрсету, хореография, сурет салу және жеке дара ән айту аталымдары бойынша сайысты. Әділқазылар алқасының құрамында ұлттық өнер университетінің ғалымдары бар. Мен Астана қаласынан 26-шы гимназия мектептен келіп тұрмын. Жасым 6-да, ноябрьде 7-ге толады. Өлеңді айтпыш? Жан ананың ән қызы, ән әкемнің дән тұзы. Мен боламын соладың, бақ құсы, мен ақ құсы. Алматыда Аманат Мюзик атты бірінші халықаралық фестиваль өтті. Оған 5 жас және 25 жас аралығындағы дәстүрлі өнер шеберлері қатысты. Олардың арасында Венгрия, Түркия, Монголия, Қырғызстаннан келген қатысушылар да бар. 130-дан астам орындаушы халық музыкасы, халық аспаптары, халықтық ансамбльдер және эстрадалық вокал номинациялары бойынша бақ сынады. Фестиваль аясында Алатауды жаңғыртқан домбыра мен қомызым атты қазақ-қырғыз елінің дәстүрлі өнерпаздарының кеші ұйымдастырылды. Дәстүрлі өнер әсіресе жастарды тәрбиелеу біздің мақсатымыз, міндетіміз, бұл біздің парызымыз. Атының өзі айтып тұрғандай аманат дейтін, бұл біздің бабалардың қалдырған аманаты. Біз өзімізден кейінгілерге көпір болып, соны жалғастыру керекпіз. Астанада белсенді демалыс орталығы Мега Айс мұз айдыны ашылды. Бірге кешен Мега Силквей сауда орталығында орналасқан. Айдын иелері бұл жер қала тұрғындарының сүйікті орны болады деген сенімде. Енді елорда тұрғындары мен қонақтары ғимарат ішіндегі мұз айдынында сырғанап көңіл көтеруіне жол ашық. Мега Силквей сауда-сауық орталығында ашылған мұзды ең алдымен болашақ чемпиондар сынақтан өткізді. Спортсмены детско-юношеской спортивной школы хоккейного клуба Барыс 2012. Бәрі одады, достармен одады, зату ұзысылға, аяғында ұрмайды. Себеп мен жақсы көрем хоккейді. Барыс командасының ең жас мүшелеріне Мега Айс кешені ұнағаны сөзсіз. Айта кетейік, 5 жастағы балғындар конькиді аяғына байлағанына 2 ай жаңа толды. Аз уақытта балғындардан нағыз хоккейші жасаған жаттықтырушылар мұз айдынына жоғары баға берді. Мұз айдынының сапасы өте жоғары деңгейде. Бұл жерде еш алаңсыз, жарақат алып қаламын-ау деп қорықпай сырғанауға болады. Мынадай жылы кешенде мұз қалай қатар екен деп күмәнданған едім. Бәрін ойластырған екен. 800 шаршы метр аумақты алып жатқан Мега Айс белсенді демалыстың орталығы. Кешен таңғы 10-нан түнгі 22:00-ге дейін ашық. Мега Силквей сауда-сауық орталығы ай сайын 1 миллионнан астам қонақты қабылдайтынын ескерсек, бұл жер астаналықтардың сүйікті орны болады деуге толық негіз бар. Ғабит Бөкенбай, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық арнасы.
Атлантикада яхталар жарысы өтіп жатыр. Ол Францияның Нормандия аймағының жағалауынан басталып, Бразилияда аяқталады. Сайысқа бас аяғы 37 яхта қатысады. Олардың кейбірінің ұзындығы 12, ендігі бірінікі 37 метр. Болжамдарға қарағанда яхталар Атлант мұхитының бір шетінен екіншісіне жеткенше 8000-нан астам шақырым жолды артқа тастайды. Және де ауа райы қолайлы болса, олар Бразилия жағалауына 12 күн 17 сағатта жетуі мүмкін. Құрметті көрермен, сіздермен бөлісер әзірге ақпараттар легі осындай болды. Ұлттық арна қосулы болсын.